Қытайдың Тибет автономды ауданында Эверест тауынан қар көшіп 4 адам қаза тапты. Олардың біреуі Австралиядан барған турист. Қалған 154 саяхатшы аман-есен құтқарылды. Мәліметтерге сай, туристер арасында 25 елдің азаматтары бар. Олардың жартысы бірнеше күн бойы тау маңындағы лагерде. Ал екінші тобы теңіз деңгейінен 5100 метр биіктікте қар құрсауында қалған. Ақ ұлпаның қоршауында қалғандарды құтқаруға ауыр техника мен 40 шақты құтқарушы жұмылдырылды.